Шымкентте түн ішінде жаяу жүргіншіні көлік қағып кетті. Оқиға республикалық маңызы бар Шымкент-Қызылорда тасжолының бойында болған. 102 нөмірі бойынша полицейлерге хабарласқан куәгерлер осындағы жасы 30-дар шамасындағы еркісінің қимылсыз жатқанын айтқан. Оқиға орнына тездетіп жедел жәрдем дәрігерлері мен полиция қызметкерлері аттанады. Өкінішке орай дәрігерлер жәбірленушінің қайтыс болғанын анықтады. Ал куәгер осы маңнан Audi 80 маркалы автокөлікті суретке түсіріп алғанын айтып, тәртіп сақшыларына береді. Сол бойынша тез арада полиция қызметкерлері қолға түсіру операциясын жүзеге асырып, күдікті Қайнар 2 ауылында ұсталды. Ол 1995 жылы туған жергілікті тұрғын екен. Бұдан кейін көлік құралымен жас жігіт оқиға болған жерге жеткізілді. Күдікті жігіттің айтуынша, оның автокөлікті басқаруға ешқандай құжаты жоқ. Тек досы өтінген соң Audi көлігін басқаруға алған екен. Қазір көлік иесі де рөлді басқарған азамат та медициналық аяқтырғышқа жеткізілген. Істің мән-жайы толық анықталғанша күдікті уақытша тергеу абақтысына қамала тұрады. Шымкентте кезекті жол апаты Сайрам және Бекет Батыр көшелерінің қиылысында тіркелді. Мұнда таңғы сағат 10-дар шамасында жүк газелі мен ВАЗ-2115 көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, газель көлігінің жүргізушісі Сайрам көшесінен Бекет Батырға қарай бұрылып келе жатқанда жеңіл көлікпен соғысады. Соның салдарынан ВАЗ жолдың шетіндегі арыққа түсіп кетіп, арыққа соғысқан. Жеңіл көліктің жүргізушісі түрлі дәрежедегі жарақаттармен ауруханаға жеткізілді. Оған қоса екі көлікке де едәуір материалдық шығын келген. Қазір полиция қызметінің анықтаушылары істің мән-жайын толық тексеріп жатыр. Шымкенттегі жеке үйден өрт шықты. Түнгі сағат 1-лер шамасында өрт сөндіру қызметінің кезекшісіне Орынбаев көшесі маңындағы жеке үйлердің бірінен өрт шыққан жайлы суыт хабар түседі. Оқиға орнына 2 арнай техника мен 10 өрт сөндіруші аттанады. А это что, жилое помещение было? Нет. Баня, да? Сарай? Көрсетілген мекен-жайға келген өрт сөндірушілер тездетіп қызыл жалынды сөндіре бастады. Арада 40 минуттай уақыт өткенде тілсіз жау көрші үйлерге өтіп кетпестен өшірілді. Қазір анықтаушылар өрттің неден шыққанын және материалдық шығынның көлемін анықтап жатыр.